Болашақ балалар бақшасының тәрбиешілері Шынтасова Салтанат Оразғалиевна, Бекенова Гүлім Жолжановна. Бүгін сіздерге асық терапиясының маңыздылығы туралы айтатын боламыз. Қазіргі заманауи дамыған әлемде ата-аналар құлақ тыныштығы үшін балаларға планшет, смартфон беріп қойғанды тиімді көреді. Ал сол смартфон қараған баланың ой санасы дамымайды, төмендейді. Бала тұйықталады және де ешкіммен араласпайды. Сол смартфон мен планшеттің орнына балаларға асық берсекші? Асық ойнаған озар. Біртұтас тәрбие бағдарламасы негізінде асық терапиясын қолдану өте маңызды деп ойлаймын. Асық терапиясын қолданған кезде балалардың дене бітімі дамиды, логикалық ойлау қабілеттері артады, бәсекелестікке ие болады. Сондай-ақ достық қарым-қатынасқа тәрбиелейді. Еліміздің заманауи білім кеңістігіне бет бұруы ұлттық педагогикада, оның ішінде мектепке дейінгі тәрбиелеме оқытуда уақыт талабына сай өзгерістер енгізуді қажет етеді. Ұмытыла бастаған ұлттық құндылықтың бірі асық терапиясы көп нұсқалы болуымен де ерекшеленеді. Асық ойнаған бала топпен жұмыс істеуді үйренеді және топтан озып шығу қабілетіне ие болады. Сондай-ақ баланы бәсекелестікке жетелеп, талаптылыққа, достық қарым-қатынасқа тәрбиелейді. Оюларды әсемдеу ойыны. Балалар берілген суреттегі оюларды атап, түстеріне қарай асықтармен әсемдеп құрастырып шығады. Ұлттық құндылықтар ойыны. Тапсырманы орындау барысында балалардың танымдық, коммуникативтік дағдылары артады. Кубикті лақтыру арқылы түсті ажыратып, асық астында жасырылған ұлттық құндылықтарды, сәукеле, бесік, бауырсақты тағы басқаны атап, олардың қасиеттерін, қолдану ерекшеліктерін атайды. Тіл байлығы дамиды. Шар ойыны. Ойынды ойнау барысында балалар асықты санайды, түстеріне қарай топтастырады, тізбектейді және асықты ату арқылы мергендікке, шапшаңдыққа үйренеді. Ұтып алған асығы көбейген сайын кәсіпкерлік қабілеті дамиды. Балалардың асық түстеріне сәйкес бояуды таңдап, суретті бастыра бояу арқылы саусақ моторикасы дамиды, тазалыққа, ұқыптылыққа тәрбиеленеді. Шахмат ойынын ойнау арқылы баланың логикалық ойнауы, есте сақтау қабілеті артады және де бір-бірімен бәсекелесіп орындау барысында шапшаңдыққа үйренеді, топтан озып шығу қабілетіне ие болады. Балалардың физикалық дағдыларын дамытуда асық терапиясын пайдалануға болады. Асықтан жасалған жолмен жүру, асықпен жасалған массаж арқылы балалардың аяқ-қол еттері қатаяды. Қимыл қозғалыс координациясы артып, табандағы жүйке нүктелері арқылы ойлау қабілеті дамып, психикалық процестердің дамуына әсерін тигізеді. Жалпақ табанның алдына алынып, ең бастысы балалардың дұрыс жүру, дене бітімі артады.
ойындарын күн тәртібінің кез келген бөлімінде ойнатуға болады. Асық ойнай бастаған баланың бойындағы өзгерістер бірден байқала бастайды. Балабақша тәрбиешілері асық арқылы ойнайтын ойындар ханталапай, бес асық және де тағы да басқа асықпен ойналатын ойындар ойнату арқылы бала денсаулығын шыңдауға атсалысады. Жалпы асық терапиясы 5 дағды бойынша балалардың дамуына тиімді болары сөзсіз.